18-ші автобус деп аталады, Қазбек Аманжол. Өткен жылда ол Аманжолдың пьесасы оқылған болатын. Режиссері Аридаш Оспанбаева, да? Ал осы театрның актерлары оны кейін таныстырады, әлі қазір кейін, да, спектакльден. Отырайық, бастаймыз. Қыздар. Әлсет фамилияң ал? Ибн Хамид Шайбан болады. Сюда поставь. Саламатсыздар ма? Қазбек Аманжол, 018-ші автобус, драма. Кейіпкерлері: Закир шофер, бизнесмен, Алина. Бірінші еркек бизнесменнің ауылдағы досы. Екінші еркек. Бірінші әйел, екінші әйел, үшінші әйел, пенсионер әжей, саудагер, молда, студент. Мас еркек Алинаның күйеуі, Шарик Закирдің иті Марина. Оқиға Коминтерн ауылы мен Бөртек ауданының арасындағы жолда өтеді. Бірінші акт, бірінші көрініс, сот, бизнесмен. Мен жай ғана бизнесмен. Менің өліміме өзімнің кінәм жоқ. Мен түсінесіздер ме? Мен түстен кейін сағат 3-те қалада жиналысым бар еді. Мені бәрі күтіп отыр. Мен жай ғана қалаға өз жұмысыма, отбасыма асыққаным үшін айттымын ба сонда? Әйелім 3 жасар балам бар. Егер де сол 2 қабат әйел болмағанда, ендігі самолетте кетіп бара жататын едім. Мен өз өліміме 18-ші автобустың жүргізушісін айыптаймын. Пенсионер әже. Мен ұзақ өмір сүрдім, көп емес. Мен әлі де өзім тамағымды істеп, дәретханама бара аламын. Бар өмірім сол ауылда өтті. 50 жыл бойы жалғыз жолмен ауданға қатынап жүрдім. Бірақ дәл сол күні, сол жолда жан тапсырам деген ой 3 ұйықтасам түсіме кірмеген. Егер шофер бала уақытынан кешікпей, ерте қозғалып, жолда пәлен рет тоқтамай қалыпты жүргенде, бәлкім қазір түскі ас ішіп отырар мен қайтейін. Молда. Мен ешкімді кінәламаймын. Бәрін Алла маңдайымызға жазып қойған. Құдайдың қалауы осы. Шынымды айтсам, сол автобустан түсіп қалатын мүмкіндік менде болған. Бірақ шофер енді не болмақ? Менің намаз оқып жүргеніме көп болды, оразаны да жібермей ұстаймын. Екінші еркек. Мен қарапайым тракторшымын. Мен бұл өмірде не жазсам да бәрін тек жақсы болған қаладым. Мен ол шопырдың бала кезден бірге өскен дос едім. Ол соңғы күндері біртүрлі болып жүрген байқаған, тез ашуланатын болған, темекісінде көп шегетін байқадым. Мен егер оның орнында болсам, досымды өлтірмейтін едім. Закир. Мен өз жасаған ісіме өкінбеймін. Мені қайда жіберсеңдер де өз еріктерің. Тозақты күнде көріп жүрмін. Керек десең, Құдайға да сенбеймін. Егер әйелімді тозаққа түсер болса, онда өтініш. Мені одан әрі түбіне қарай жіберіңіздер. Ол маған ол жақта да күн көрсетпесі анық. Тіпті ол қасыма келер болса, көзімді де, құлағымды да ойып тастаңыздар. Тағы да айтамын, мен еш өкінбеймін. Үшінші әйел. Таңертең ауданға бару үшін көлік іздеп орталыққа беттегенмін. Қарасам, Закир тұр екен. Екінші көрініс. Оқиға ауылдағы орталық аялдамадан басталады. Ауылдың қақ ортасындағы аялдама, таңертең ойдағы шофер машинасынан шығып темекісін тұтатады. Ауыл тұрғындары бірте-бірте көлікке отыра бастайды. Көліктегі алдыңғы орындыққа кәнден ит жайғасады. Закир. Здрасте. Доброе утро. Неге көңілге жоқ? Жоқ, бәрі жақсы. Салам. Амалейкум. Бәрі амандасып біртіндеп салонға кіріп жатыр. Екінші әйел, бірінші әйел молда кіреді, бизнесмен. Кереге, ауыл өзгермепті. Сол баяғы адамдар, сол үйлер, тіпті көлікте өзгермепті ғой, а? Бауырым келіп тұрсаңшы осылай. Өкінбейсің. Бірақ сен қала көріп жүрген адамсың ғой. Ал біз ше, малдың артынан еріп жүрміз екен. Бизнесмен. Ештеңе етпейді. Ата ауылда нағыз өмір ғой. Таза ауа,
бәрі натуральный, қыздарына дейін. Әрине келіп тұрамын, кешегі түндегі әйелі. Сол келіншек кім ей? Бірінші еркек. Кейін айтам. Бизнесмен. Жарайды, тездетейік. Бірінші ауданға жетіп алайын. Сосын такси, кейін қаладан самолетім бар еще. 12-15-те ұшады, Астана уақытында. Бірінші еркек. Уайымдама, тез жетеміз. Біздің Закир жолдың, шұңқырдың барлығын біледі. Смело ғой, уайымдама. Ауданнан таксиге өзім салып жіберемін. Екеуі кіріп кетеді. Көлікке қарай жас отбасы келеді. Әйелі 2 қабат, күні жақын, мас еркек. Алина, давай, ұл туып кел. Осыдан қыз болсын шешең. Қайтып келме, маған ұл керек деп. Алина. Жан, мен қорқам. Сен де бірге жүрші. Қазір босануға бірге кіргізеді ғой. Кетші, менен ма? Еркек басымен сенімен, қатындармен роддомда, умалап, бар ұлсыз келме. Жарайды, сен байқап жүр. Сосын үйге баршы өтінем, далада бірдеңеге ұрынып қалмашы әйтеуір. Автобус іші орналасып жатқан адамдар. Бизнесмен. Ненің есі шығады? Өзі жиналдық па, жүрейік. Ей, шофер, кет, басшы. Екінші еркек. Әлі үш орындық бар ғой, біреу келетін шығар. Бірінші әйел. Сағат 8:30 болды, жүре берейік. Закир, әлде ескерткен біреуің бар ма? Закир. Я, саудагер бар, хабар әкеледі. Өй, сол саудагерің бәле. Ауылда азықпен асырап отырмын деп шіреніп, әдейі өзін маңыз ету үшін асықпайды сол бәлем. Закир ау, күтпей кете берейік, келесі жолы ертерек келетін болады. Екінші әйел. Асырап отыр, иә. Ауданнан 50 теңгеге сағыз алып, бізден 100-ге сататын береке тауып отыр. Бірінші әйел. Ей, осы сол бәлем неге өзінен машина сатып алмайды, а? Бір байысы сол байайтын уақыт болды ғой тегі. Екінші әйел. Соны айтам, еще қайтар жолда осы көлікке толтырып продукт тиеп алатын қайтерсің. Күннің ыстығынан мұнда ауа да жоқ, ұя отыратын орын болмаса әрең келеміз өзіміз. Мұны күбір бітпейтін тыраштану тегі. Иә, өткен аптада толтырып тиеп анау Елек өзенінің көпірінен құлап кете жазығамыз. Қайта Закирдің көз ашқалы айдап келе жатқан жол болып, абырой болды. Закир, бүгін қайтарда көп зат жеткізбе. Өзіңде бір шектен тыс жуассың ғой тегі. Екінші еркек. Айтпақшы көпір демекші, кеше көрші ауылдың 2 баласы мотоциклмен келе жатып сол көпірден тайып кетіпті дейді. Молда. Иманды болсын. Бірінші Ішіп әйел. алған көрінеді. Әйтпесе анау көпір мотоцикл үшін кең еді ғой. Екінші еркек. Мотоциклдің рөлі қатып бұрыла алмаған деп естідім. Бірінші Артында еркек. отырған бала әзілдеп рөлді баланың бас киімін көзіне төңкеріп жіберген. Содан жолды көрмей көпірден ұшып кеткен деп естідім. Молда. Бауырлар, не болса да бәрі бір Алланың қалауы. Дүниеде бірде-бір әрекет оның бұйрығынсыз, оның қалауынсыз болмайды. Осыны ұмытпайық. Молданың сөзінен кейін сәл тыныштық орнап, ойланған түр жасайды да, бірден атмосфера бұрынғы қалпына қайтадан келеді. Екінші әйел. Өздері дейді ғой қатты жүрген. Содан алдыңғы дөңгелет тасқа соғылып жарылған. Үшінші әйел. Кеше жаңбыр жауды. Может, жаңбырда шықпағанда они были бы живы. Жоқ, бәрі бір Аллах тағаланың қалауы. Маңдайларына солай жазылған ғой. Біз ештеңе істей алмаймыз. Дұғада болайық, бауырлар. Екінші әйел. Ой, иә енді, осы сақтанышпан әйтеуір. Бизнесмен. Ей, ана саудагерің қайда? Келеме өзі, асығып тұрмыз ғой, шофер. Мүмкін хабарласарсың. Бірінші әйел. Хабарлас? Иә, қазір. Біздің ауылда сет жоқ. Сет болса отырмайын ба қазір? WhatsApp шығып, пассаттарға видео жібер, жар. Бизнесмен. Ей, осы не деген ауыл? 21-ші ғасыр ғой, как бы? Пенсионер әже. Как ты, дочка, сколько месяцев? Алина. 9. Пенсионер. Схватки были? Түсінбедім. Бірінші әйел. Толғақ келді ме дейді? Иә, кеше түнде болды. Сол бүгін роддомға бара жатырмын. Екінші әйел. Әкел, қолыңды бір сипап жіберейін. Әй, ол туасын. Рахмет. Пенсионер әже. Они тяжело ездить. Тағы әкелші. Да, жақсы шыдаймын. Ей, бүгін тумайсың уайымдама. Жарайды. Коммерсант асығыс жүгіріп келгенде сыңай танытады. Сәлем бердіктер, уф, кешірім сұраймын, аздап кешігіп қалдық. Молда. Қанша халық болып күтіп отырмыз, қайда жүрсіз? 5-10 минуттың арысыне, берісіне. Бір ауылданбыз ғой, бүгін мен кешіксем, ертең сіздер кешігесіздер. Закир. Сапрайыз, жол ақысын жинап жіберейік. Саудагер. Закир, мен де қазір қайтарда берем, я? Оны сізді сенмен қайтамын ғой. Жақсы онда. Айтпақшы, маска тағып алыңыздар. Жаңа заң шықты, ковидке байланысты. Пенсионер, үш әйел коммерсант Алина, екінші әйел, екінші еркек маска киіп алады. Ей, сол. Соған сенесіңдер ме осы? Оттаған дүние. Жоқ менде маска. Менің қаладағы жеңгем сол аурудан қайтты. Больницаға аппетитсіз болып түскен. Сөйтсе, сізде ковидтің белгілері бар деп жатқызып тастапты. Содан бір апта жатып, асқынып, шетелден дәрі келетін күні қайтты. Бірінші әйел.
ей сол больницаға барып қажеті жоқ. Ауруды сау деп, сауда ауру қылудан басқа не біледі олар? Одан гөрі үйдегі емделген артық. Сорпа іше берсе болды. Закир. Бәріңіз маска кимесеңіздер жүре алмаймын. Бизнесмен. Енді маска іздеп тұруымыз қалып еді. Тездетейікші, кешігеміз деймін қазір. Молда. Ой, дертті беруші де, оның шипасын жіберетін де, жанымызды алушы да Алла. Алла қаласа бәрібір ауырасың. Сондықтан маска кимене бәрібір жұғатын ауру жұғат. Жазымыздан озымыз жоқ. Закир, жүре берейік. Коммерсант. Озымыз жоқ болғанда не ғой? Менде маска бар, если что. 150 теңгеден. Бизнесмен. Ай, мақұл, әкелші екеуін. Бірінші еркек пен бизнесмен тағып алады масканы. Бірінші әйел. Алмаймын мен. Сенбеймін де ковидіңа да, совидіңа да. Асығыс бір ана мен бала жүгіріп келеді. Студент. Ассалаумалейкум, Закир аға. Менен де ала кетіңізші. Тұмау ауратқа бем. Направлениемен ауданға жібер. Закир келісіп кіргізеді. Студент бала наушник киіп алған, маскасы да бар. Ішке кіріп жатып қатты түшкіреді, үнсіздік. Бірінші әйел. Ой, жарайды, берші ана маскаңнан, қоймадың ғой. Молда. Мен де біреуін ала салайын, әке. Бизнесмен. Шопыр бала, тездетейікші енді. Үшінші көрініс сот. Бірінші еркек. Ол жерде кінәлі менің досым емес. Бірақ мен оған өкпелемеймін. Барып тұрған эгоисттің өзі. Әрине, мен де өзімді күнәдан пак адаммын демеймін. Бірақ сол екі қабат әйел болмағанда мен қазір үйге барып, жалғыз ананың қасында шай ішіп отыратын. Осыған дейін ішіп сайран сап жүрген үйден тастау керек еді. Ең болмағанда артында ұрпағым қалар. Жоға, қалды. Маринаның ұлы менің балам шығар. Сұрай салу керек еді нәрсе. Бірақ оған кім бармады? Тіпті менің балам болған күнде де мен оны, ол мені көрмейді. Білмей өттір. Балам. Автобус жүріп келе жатыр. Автобус іші. Студент үнсіз ән тыңдап отыр. Қалғаны көбір әңгіме. Бизнесмен. Айтпадың ғой. Бірінші еркек. Неме? Кешегі түндегі келіншекті? Қазір біреу естіп болса ұят болады. Ауданға барғанда айтам. Не болды сонша? Әлде мында оның туысы отыр ма? Иә. Дауыс шығарады. Екінші еркек. Кеше айтпақшы аудан әкімі келіпті ғой. Жиналыс не болды? Екінші әйел. Әйелін айтпады ма? Кеше ол да келбеді ғой жиналысқа. Бірінші әйел. Ей, сол не болушы еді? Беті тыржиып ауылға жаңадан салынған добалаңын көруге кепті. Бізде шаруасы да жоқ ағам. Екінші еркек. Ауылға газ қашан келеді дейді. Екінші әйел. Биыл көрші ауылдың қасына келеді, сөйтіп келер жылы сол ауылға таратады. Екінші еркек. Сонда бізге 1-2 жылсыз газ жоқ деші. Саудагер. 1-2 жыл не? 5 жылда есі мұрнымызға келсе жақсы ғой. Бірінші әйел. Ей, өткенде телевизордан көріп отырсам, сонау Астанаға газ барыпты. Мына газдың қасында тұрған бізге 10 жыл бол. Бір бұрылмады ғой шіркін. Осы өкімет қай миымен ойлайды екен, я? Молда. Ой, Алла бұйырған күні келеді деймін. Күту керек. Әр нәрсені өз қайыры бар дейді Аллаға. Алина өзін бір түрлі сезіне бастайды. Пенсионер әже. Дочка, с тобой все нормально? Бірінші әйел. Ей, Алина саған не бұл? Зәкір тоқта, Алина что-то бір түрлі болып тұр. Машина тоқтайды. Бизнесмен. Ей, неге тоқтадық? Не болып қалды тағы? Екінші еркек. Анау келіншек өзін бір түрлі сезініп тұр. Үшінші әйел. Закир, дверь открой, ауа жұтсын шамал далаға шығып. Екінші еркек. О, заодно покурим. Әйелдер Алинаны ұстап далаға шығады. Еркектер темекі шегіп тұр. Молда. Темекі бар ма? Бірінші еркек. Молдеке, сен шегемісің не? Оқымайсың ба не? Молда. Иә, онда тұрған не бар? Не бар? Харам емес пе? Емес. Бұл туралы жазылмаған ғой. Екінші еркек. Қызық. Біздің өндірісте ішіп алып трактор айдаймыз. Масадан рөлге отыруға болмайды деп жазғанмен, тракторға ішіп отыруға болмайды деп жазылмаған. Бірінші еркек. Ай, сау адам айдайтын көлік емес сол трактор. Өткенде бір отырып, түнімен құлағымды трактордың моторы от алып тұр. Молдеке, серьезно айтшы. Расымен шеге беруге бола ма? Әлде кейін оқып жатып кешірім сұрай саласың ба? Білесіңдер ау. Құранда жазылған. Мына сендердің иықтарында бір шайтаннан отырады. Ал менде, яғни намаз оқитын, Құдай сүйген иманды адамда 7 шайтан отырады. Иман күшейген сайын нәпсінің қиындығы да күшейеді. Бірінші еркек. Олай болса біздік рахат еген ғой. Күнәға батпай-ақ жүре бермейміз бе? Бір шайтанмен. Зачем жетеу? Бизнесмен.
Закир Медан ана аты. Иә. Закир, братан, кеттік тез. Мен қазір ауданға барып таксиге отыруым керек еще. Қалада 11-де самолетім бар. Закир үндемейді, екінші еркек. Көріп тұрсың ғой, келіншекке ауыр болып тұрған. Көріп тұрмын, бірақ самолет менің жағдайыма қарап күтіп тұрмайды ғой конкретно. Мен жақсардым, жүрейік. Бәрі қайта отырады, көлік жүреді, сот, саудагер. Ол түс қой, иә? Мен өлгем жоқ. Бұл жерден қалай шығам? Мені кері қайтарасыздар ма? Шығарыңыздаршы, мен өлетін адамым мен емес. Сіздер шатасып тұрсыздар. Мен әлі көп нәрсе жасауым керек. Иә. Мен ұйықтап жатырмын. Я маған ояну керек. Мен қазір оянам. Мен өзі ұйқыны аса қатты жақсы көрмейтін адамнан мынауға бірақ оянуым керек. Мен оянам, тірімін мен, өлгім келеді. Автобус жүріп келе жатыр. Студент бала қайта түшкіреді. Ол әжейдің қасында отырғандығын, пенсионер әже. Мальчик, можешь пересесть в другое место? А то видишь ли, я какая старая, иммунитет все-таки слабый. Не как у вас. Вам-то жить, ой, куда долго. Студент орнын ауыстырады, наушнигін қайта киіп отырады, пенсионер әже. Ну, Закир, зачем ты взял его, а? Это же общественный транспорт. Мальчик болеет. Из-за него сейчас все мы заразимся. Екінші әйел. Иә, дұрыс айтады, ауру адам жеке көлікпен жүрмей ме? Тіпті анау құлағындағы бәлесін тастамайды екен. Керең болып қалады ғой қасқа. Қазіргі жастар бір түрлі құлағына тағып не тыңдайтындары да белгісіз. Айналасындағылармен сөйлесуді де, әңгіме айтуды да білмейді. Екінші әйел. Менің бір түрлі басым ауыра бастады. Иістен бе, ыстықтан ба? Закир, жылдамдашы, тезірек жетсек дұрыс болар еді. Бірінші әйел. Закир, сені естіп отырған жоқ. Оның әйелі кеше тағы ішіп жүрген. Обалай, әбден ынжық болып қалған мына Закир. Автобустың ішіне әбден кір басқан. Содан сасып тұр ау. Бір жуып бере салса, несін әйел болып жүр екен осы? Екінші әйел. Оның әйелі деген аты болмаса қатыны емес. Менен ем алып жүргенде де берген шөптерді ішпей мезі қылды. Өткенде электрик Мараттың үйіне мас болып шығып бара жатқанын көрген. Бірінші әйел. Иә, мен де анау күні көрші үйіме барғанда сашокпен ішіп отқан жерінен түскем. Маған еще кел, отыр деп қояды жындыға. Бірінші әйел. Закир анасыз өскен ғой, содан ба әйел затымен араласуы қиын. Әйелі қалай қарады екен осы салған? Екінші әйел. Жастайынан жетім қалған ғой, әкесінің машинасы болмаса бұны біреу адам қатарына ілмейтін деді. Машина қайтадан тоқтайды, бизнесмен. Ей, тағы не болды? Неге тоқтадық? Закир. Дөңгелектің желі шығып кеткен сияқты. Қазір 10 минутта жөндей саламын. Түсе тұрыңыздар, иә? Бизнесмен. Йо-майо, қайдан ғана келе қалдым осы ауылға? Бәрі түсе бастайды. Екінші акт, бірінші көрініс, сот, бірінші әйел. Ақымақ Закир, өзінің өмірін быт-шыт болған соң, бізді көре алмай, жасаған үшін қайтар екен. Менің өмірімді қайтар, үйге қайтар, артында мөлдіреп болған балаларыма қайтар. Мен не жаздым саған? Қайтар дедім мен саған, қайтар. Закир. Шофер болып қызмет жасағанына 18 жыл. Үнемі жолға шықпас бұрын бір күн алып дөңгелектерімді реттеп, көлігімді жуып тазартып шығатынмын. Бірақ соңғы күндері ештеңеге тоқым жоқ. Неге? Себебі жоқ дей алмаймын. Деп келгенде әр нәрсенің себебі бар ғой. Көліктің жаны бизнесмен мен бірінші еркек темекі шегіп тұр. Төменде Закир дөңгелек жөндеуде, бизнесмен. Ереке, сонымен кеше келіншектің күйеуі қайсысы болды? Бірінші еркек. Оны қайтесің, сен сұрама, мен айтпайын. Бизнесмен. Енді ана молда екен емес анық. Анау тракторшының әйелі ме? Тыныш, кейін айтам дедім ғой. Екінші еркек. Жігіттер, сырыңкелерің бар ма? Бизнесмен. Мінеке. Молдеке ауылға көп келмей кеттің ғой. Мірқайдар шал қайтқалы 2 апта өтті. Ал жүз әлі болмады. Не істеп жүрсің? Санаттың ұлын сүндеттеп. Ол еркек болған екен ғой. Кеше сені бит басынан көрдім. Қолыңа күрек алып бірдеме қазып жүрең. Әлде ана жақтағылармен қазірден танысып, сол жаққа жағдайын жасап жүрсің бе? Мына көлік жөнделемес. Закир. Бітті болып қалдым. Көлікке отырыңыздар. Бизнесмен. Дұрыс болған екен. Тездетіп бас шәкең. 1,5 сағат қана қалды, асығайық. Көлік қайтадан қозғалады. Сот, Шарик. Негізі менің емнің еш күнәсі жоқ. Ол жақсы адам, бірақ адамдардың бәрі жақсы емес. Түсінбейсің. Тіпті кейде өзімнің ит болып жаратылғаныма қуанамын. Адам болу қиын. Ол өте түсінуге ауыр жаратылыс. Сенің белгілі бір нәсілің болу керек. Оның өзінде бағына қарай туылған отбасына байланысты ерекшеленесің. Сенің теріңнің үстіне қарай адамдығыңды ажыратады екен. Ал бізде ше, ит ол ит. Қиын ештеңе жоқ, функциямызда түсінікті. Я қабаған, я үйретілген.
Сонан соң ұлтың болу керек екен, ол да бір баса ұртатын нәрсе. Кез келген адаммен тіл табысың қиын болады. Өйткені ол орысша, анау ағылшынша, басқасы немісше. Ал біз ше, біз жер шарының қай бұрышында болсақ та бір тілде сөйлейміз. Тіпті түсінбейтінім, сенің дінің болуы керек екен. Сен белгілі бір затқа сенуің керек. Ол бір зат әлде құбылыс болуы тиіс. Әйтеуір сол нәрсе арқылы өзінің қай дін өкілі екеніңді, өлгеннен соң қайда баратыныңды болжай алады екенсің. Әр өлген адам өз дінінің заңынша жерленеді. Ал біз ше, біз тек иемізге ғана сенеміз. Ол жаман болсын, жақсы болсын, сенің иең. Ол саған тамақ берді, пана берді. Өлсең, айдалаға барып өлесің. Өйткені өлгеннен соң оған керегі шамалы. Екінші көрініс, автобус іші көп адам, шаршаңқы күн ыстық, шопыр музыка қосып келе жатыр, молда әртүрлі уағыздан айтып келеді. Бірінші еркек. Сонда бізге 4 әйел алуға болады деші? Әрине болады. Егерде дейді, сен бір әйеліңді разы қылсаң, о дүниеге барғанда 70 хор қызы сенің әйелің болады. 70. Ал егер 4 әйел алсаң, ойлаш өзің, санаш, 4 есе. 70-ті 4-ке көбейтсең, 280. Міне 280 хор қызы айналаңда бұл деген. Осы кезі кейін Алина толғағы күшейеді. Бірінші әйел. Не болды саған, Алина? Пенсионер әже. Дыши, дочка, не паникуй. Үшінші әйел. Ауа керек, остановитесь, есікті ашыңдаршы. Барлығы уласып, шуласып жатыр, машина тоқтайды. Екінші әйел. Алина, жағдайың қалай, шыдай аласың ба, қатты ауырып тұр ма? Бірінші әйел. Әрине, алғаш туғанымызда бәрімізде сөйттік қой, өлмейді. Бизнесмен. Енді жетпеген осы еді. Өстіп әр нәрсеге бір тоқтай берсек, мен точно кешігемін. Бірінші Енді еркек. досың қайтесің? Келіншекке қиын ғой. Закир, тоқтамай-ақ жүре берейік, көліктің ішінде босанар көп болса. Екінші еркек. Сенің есің сол ма, обал емес пе? Өлтіресің ғой баланы. Бизнесмен. Сен араласпай ары тұр. Мені баладан да маңызды шаруа күтіп тұр. Екінші еркек. Күтсе қайтеді екен. Мұнда өлім мен өмірдің шаруасы болып тұрған жоқ па? Сонда мен ерігіп жүр деп тұрмысың? Болды, қойыңдар. Осы кезде әйелдер арпалысып бақырып жатады, толға күшейе түскен. Коммерсант. Әйелдер дәрігер іздеп жатыр, бала босандырып көрген біреулерің бар ма? Закир. Көрші ауылға апарар жол жақын. Оған жеткенше 10 шақырымдай бар. Шамамен 15 минутқа шыдай ала ма? Бизнесмен. Сонда бізге бұрылу керек пе? Сәлем. Қош бол менің тендерім. Бірінші еркек. Досым ау, тендерің бала өміріне қымбат емес шығар. Бизнесмен ашумен бірінші еркектің алқымынан ала түседі. Бизнесмен. Қымбат емес шығар. Сен не білесің? Малдың артынан жүріп ақ, арақ ішкеннен басқа не көріп едің? Я семьяң жоқ, балаң жоқ, асырар ешкімің жоқ. Сөйте тұра маған өмірдің ең маңызды сәттен бас тарт деп тұрсың ба? Бірінші еркек. Жібер достым, төбелесіп қаламыз текке. Төбелесейік. Сен ғой түнімен менің ақшамды санап, жұмысымды сұрап отқан көре алмайсың. Өзінде жоқ болған соң өзгенің жетістігін қабылдағың келмейді. Төбелес басталмай тұрып екеуін ажыратады. Осы сәтте автобустан студент шығып, сәл ұйқылы ояу студент. Мен акушер мамандығын оқимын негіз. Босандыра аламын. Маған жылы су, сонан соң орамалыңыз керек. Автобустың ішінде босандыру процесі басталады. Сыртта еркектер қауымы жүр. Дау қайта өрбімесін деген ниетпен екінші еркек ортаға сөйлейді. Екінші еркек. Жігіттер дауласпаңдар. Екеуің білімші дос емессіңдер ме? Ереке, қонақ қой сыйласаңшы. Уайымдама, үлгереміз, Захир. Тез. Ей, ақылсымақ, ақылыңды бір жеріңе тығып қой. Сен бе мен сабырға шақыратын? Екінші еркек. Бауырым, тоныңды сәл түсіріп сөйле. Түрмесемші, не істей аласың? Шаңыраққа қара. Шаңырақ туралы сен айтпай-ақ қой. Мен жетіскеннен асығып тұрған жоқпын. Бәрінде бар балашаға менде де бар. Оныңды түсіндім. Әйелге обал ғой. Өз әйелің бар емес пе? Соны ойласаңшы. Қорықпайсың ба одан? Менің әйелімде шаруаң болмасын. Ақылың тасып бара жатса, өз әйелің түзеп ал. Бірінші еркек. Ой, достым, қажет жоқ. Кіммен қашан көңіл көтеріп жүргенін білесің бе менің? Түсінбедім. Әйелім? Менің әйелім? Иә, сенің. Маринамет есімі сол кеше түнде менің құшағымда бол. Осыма естігің келгені, ал мен соны түзеп ал, кейін айтарсың ақылыңды. Екінші еркек. Біріншіден, сенің маған ақыл үйретуге қақың жоқ. Кімсің сен? Екіншіден, менің әйелімнің есімі Надя. Екі еркек төбелесе жөнеледі. Барлық еркектер екеуіне араша түседі. Осы сәтте бәрін естіп көріп тұрған Закир кабинасынан аңшылардың мылтығын алып шығады. Барлық жігіттер шошып әбігерге түседі. Мылтықты тастауын өтінеді саудагер. Інім, қой, бұл суық қару, абайла, ашуланба. Болды. Я, Закир, бауырым, сабырға кел. Мылтығыңды қой. Закир. Сендер жаңа Марина дедіңдер ме? Бірінші еркек. Закир, қой. Ол ештеңені білмейді. Ол сенің әйелің екенін білмейді. Закир. Сен білмеуші ме ең? Бірінші еркек. Білем, бірақ
қазір жайрата салайын ба бәріңді? Саудагер. Атсаң мыналарыңды ат. Мен куәгермін, Зәкір. Кеше түнде менен Марина кеп арақ алып кеткен ананың үйіне кіріп бара жатқанын көрдім. Бірінші еркек. Жап аузыңды оңбаған отқа май құймай отыр. Өзіңде былығың аз емес. Жоқ, Зәкір, ол жала жауып тұр. Алып сатар немене? Талай рет Маринаға арақ сатқаның, оның масығын пайдаланып кеткенің бар боласың. Өтірік. Бірінші еркек. Онда өтірік? Онда саған түнгі 12-де асып кетсе бізге арақ сатпайсың. Ал Марина түнгі 3-те 4-те келсе оған кіргізесің. Неге? Закир былтыр саудагерге барады. Екінші еркек. Закир, қой, қайдағы бір қаншыққа бола адам өлтіремісің? Закир. Ол менің әйелім. Бірақ ол бұған тұрмайды. Кіммен жатпады, кіммен көңіл жарастырмады ол? Закир. Сен оны қайдан білесің? Закир, қатес жасама, бұл үлкен күнә, кешірілмес күнә. Закир. Сонда бұлардың ісі ше, сеніңше дұрыс па? Дұрыс емес, бірақ оның жазасын Алла береді. Сен ештеңе жасай алмайсың. Мыналар күнәһар, осы күнәһарлардың қасында, күнәһарлардың кесірінен текке күнәға батпа. Бизнесмен. Періште, не сайрап тұрсың? Алладан ғана қорқам деуші едің ғой жаңа. Бизнесмен ашуланып молданы итеріп жібереді. Сол кезде молданың қалтасынан гауһар жүзік түседі. Екінші еркек. Оңбаған. Мұнан бір Қайдар атаның жүзігі ғой. Оны маған өзі берген. Закир, рас, ашуланба. Сабыр бауырым, оның үстіне әйелің шынымен жеңілтек екені бүкіл ауыл... Әйелің шынымен жеңілтек екені бүкіл ауылға мәлім ғой. Ол сенің теңің емес. Закир. Бүкіл ауыл? Сонда барлықтарың білесіңдер ме не? Үнсіздік. Закир бәріне көз жүгіртеді, бәрі басын изейді. Закир. Маған жақындаушы болмаңдар. Мылтықтың дауысы естіледі. 3 секундтан соң жаңа туған баланың дауысы естіледі. Бірінші әйел. Не шу, Сүйінші, босанды, Алина қыз туды. Закир. Әйелім менің көзіме шығып салатын білдім. Сенің сүйіп қосылған, армандаған, тәніңмен қоса жаныңды берген адамның бір күні саған деген сезім күшіп, басқа адамның қойынан табыла салады. Және ол тек бір рет әлі бір ғана адаммен емес. Ең ауыр сол. Мен сонша не жазып құдайым. Істейтін тірлігім ауыл мен аудан арасына қысқартып адамдарды тасымалдау. Өмір ешкіммен артық ақша салып көрген емес. Тіпті ешкімге көңілін қиып тастап та көрмедім. Сондағы адамдығыма жасаған жауабыма осы дүниенің дәл осы себептен де Құдайға сенбеймін. Бәлкім мен әлсіз күйеу болған шығар, жігіттік мінез менде де жоқ та шығар. Мен бәрін ауыл адамдары үшін жасадым. Олардың өтінішімен алыс қалаларға апталап та кетіп қалдым. Сол кездері әйел мені күдіктене бастады. Ішпейсің, ел ұқсап қонақтыққа бармайсың, апталап күндеп жоқ болып кетесің. Менен жасырасың көзі кейін. Ол менің қолымнан келмейтін істі бетіме бастым. Содан соң ішуді шығардым. Мен оған қой деп те айта алмадым. Болды. Менің аталарым намаз білетін. Кішкентай кезімнен намаз оқымасам да сүрелерді жатқа айтады. Кейін өсе келе жас болдық, көше кездік, іштеп, төбелестік. Қызықтың бәрін көрдік, сөйтіп жүріп, оқуға да түсе алмадым. Сонан соң екі ауыл қосылып, көрші ауылға мешіт салды. Сонда молда керек болды. Жұрт, сен босқа жүрсің ғой, оның үстіне сүрелерден де хабарың бар деді. Мен барғым келмеген, бірақ ауыр жұмыс жасамайсың, жер қазбайсың, шөп тасымайсың, рахат өмір, ақшаның да көзі сонда. Сөйтіп сол мешітке молда болды. Ал жаңағы бір Қайдар атаны жерлеу рәсімінде өзім Құран оқығам. Сондағы жұрттар ол кісінің саусағындағы алтын сақинасы алынбағандай. Мен егер істіп кетсе ештеңе етпейді деді. Бірақ одан соң балам ауырып ақша қажет болды. Содан соң әлгі жүсіпті барып қазып алдым. Қайта Құран оқыдым, қайта жерледім. Әрбір өлген адамға сақина не керек ой? Ол алтын жерде жатып шірігенше тірінің пайдасына жарамайды. Үшінші акт, бірінші көрініс. Дәл осы жер автобустың сырты саудагер. Студент. Студент. Балада, анада тәуір. Тек бізге көрші ауылдағы медбукке барып система жалғауымыз керек. Сол жақта телефон арқылы
скорый шақырып ала аламыз. Екінші әйел. Өй жарайсың, енді несіне тұрмыз, Зәкір қайда тездетейік. Екінші еркек. Ол не болды, тыныштық пе? Үнсіздік. Осы кезде Закир шығады. Қолындағы мылтығы түсірілі күйде мылтығын көрген әйелдер шошып қалады. Закир. Бір сұрақ, барлықтарыңа бір-ақ сұрақ. Мен көрші ауылға да, ауданға да апарам. Тек шынайы жауап беріңдерші. Бәрі түсініксіз күйде. Әйелімнің менің көзіме шөп салып жүрген бәрің білесіңдер ме? Үнсіздік. Тағы қайталап сұраймын. Менің Мариночкам, менің сүйіп қосылған қосағым менің сыртымнан 5 жыл бойы жүріс жасап жүрген білдіңдер ме? Сіз ше? Ал сіз де барлықтарыңыз білдіңіздер ме? Бәрі үнсіз. Закир мылтығын қайта көтеріп оқтайды. Екінші әйел. Өлтірсең әйеліңді өлтір, бізден нең бар, содан ал өшіңді. Бірінші әйел. Иә, сол бәріне кінәлі. Сенің мұндай күйге түсуің содан, тіпті балаң да сенен емес екен ғой. Закир. Не? Мен балам? Бірінші әйел. Үй, айтсаңшы баланың әкесі екеніңді. Закир. Мен сен досым деп жүрмін ғой. Екінші еркек. Достым, тыңдашы. Үшінші әйел. Я тоже пью, тоже не ангел, все мы грешники. Смирись и ты. Екінші әйел. Кет бар, өзің күнәһарсың. Міне мынау бәле, сенің әйелің осының кесірінен бұзылған. Үшінші әйел. Чё? Следи за языком, аферистка. Мен бе бұзған? Ал мені кім бұзды? Не строй себе глупушку, пожалуйста. Я все знаю про твои мерзкие делишки, между прочим. Ой, мынаған шықтай. Күйеуің қайтқалы аузына дауа жоқ, саған кім сенеді? Күйеуім мне. Сол күйеуім неден өліп еді, есіңе түсірші. Помнишь, сен біздің отбасымызды дуалағансың. Кейін ол ауырған соң қайдағы жоқ шөптеріңді беріп, күйеуімнің түбіне жеттің. Не жеп тұр мынау? Қой, ол шөп дәрілер қайта біраз адамның өмірін сақтаған. А я тупица, все это время верил, думал, что ты помогала мне. Жабыңдаршы ауыздарың. Бұл жолы шынымен де өлем. Көлікті өздерің жүргізіңдер. Пенсионер әже. Ну, дорогой мой, ну постой, не стреляй. Прежде чем убить себя, послушай меня, пожалуйста. 35 лет назад ровно в этих дорогах, 35 лет назад ровно в этих дорогах я тоже рожала мальчика, но я хотела его выбросить, потому что я сделала глупость. Но в тот момент появился этот автобус, и этот шофер убеждал меня не делать ошибку. И усыновил этого малыша, чтобы я могла спокойно смотреть в глаза людям. Этот шофер был твой отец, а этот малыш ты мой сын Закир. Закир мылтығын тастай салады. Сол сәтте автобустан асығыс студент шығады. Студент. Кешіріңіздер, ана мен бала тезірек медпунктқа жету керек. Жағдай нашарлап барады. Жүріңіздер. Үндемей бәрін көлікке отырғызады. Сот, пенсионер әжей. Ол кезде мен жасы училищеде оқып кез келген нәрсеге сенгіш едім. Сол сенгіштігі маған әкесі ұрпақ сыйлады. Ауылға барып ел жұртқа ұятты болғаным үшін ешкім білмейтін нәрсені ешкімге көрсетіп тастап кеткім келді. Бірақ автобустың шофері көпек болып баланы да мені де құтқарып қалды. Кейін мен тұрмысқа шықтым, балаларым да болды. Бірақ Закирді сағынбадым демеймін, сағындым. Сол үшін де оны автобусқа жібермедім. Құдайым-ай, сол жылға қайта апаршы, жұрт күлсін, мейлі өсектесін, баламды өзім асыраймын, қайтаршы. Үшінші әйел. Мен Маринаның құрбысымын. Ол алғаш біздің ауылға келгенде екеуміз бірге даярда бұл жұмыс жасағанбыз. Содан бері доспыз. Доспыз дегенде енді түсінесіздер ғой. Күйеуім қайтқалы ішуді әдетке айналдырған. Марина да ішуді менен үйренді. Әрине мен оған күйеуім, балаларым бар ғой, ішпе деп айтқан, бірақ бұл арақ жарықтық адам талғамайды ғой. Мен ерім жоқтықтан күйініп ішсем, ол бар еркек кегінің қасынан табылмайтынына күйінетін. Не керек, іштік, қыдырдық, күнә жасадық, бірақ еш өкінбедік. Өйткені еркектер өкінуге тұрмайтын. Біз қылмысымағандай кешіріңдер, менің әйелім бар деп біздің бетімізді қайтарған бір еркек көрген емеспін. Барлық еркектер бірдей. Оларға болатын нәрсе бізге неге болмайды осы? Неге? Екінші әйел. Тынышталыңыздаршы. Я мен өтірік айттым. Мен ғұмыры өтірік айттым, мен күн көрдім. Бірақ сол өтіріктердің арқасында біраз адамдар бақытын тапты. Ауырынан айтқандар да, сүйгеннен қосылғандар да болды. Я менің күйеуім балағам. Онда тұрған не бар? Бәріне бөліп берген махаббат менде де болуы керек қой. Менде еркек қарар ажарым жоқ па? Менде сүйем, менде де жүрек бар. Ол менің кластасым болған. Ол кішкентайдан менімен бірге отырып, сабақтан менімен бірге үйге қайтады. Біз бір-бірімізді ұнататынбыз, соған тұрмысқа шығамын деп қаншама жігіттің бетін қайтарғанмын. Кейін ол көрші ауылда жұмыс істеп жүріп әйелін жолықтырды. Ол мен оны ұмытты, ал мен болсам сол ғашық қалпында қалды. Сіздер ше, бұл әділдік пе? Жоқ, әрине. Автобус көрші ауылға Алинаны, баласын, содан соң студентті тастап кетеді. Бірінші әйел. Жарайды, жақсы жетіңдер енді. Не болды бәріңе? Құрсын, әйелмен сөйлесетті. Танауларың салбырап кетті ғой тегі. Әй, Закир,
магнитофонның дауысын шығарып қойшы, ең болмағанда ән тыңдап отырайық. Сот, бизнесмен. Мен жарайды, оның әйелімен болып қойдым дедім. Бірақ мен білгем жоқ қой. Алдыма қылмыңдап келген өзі, менің кінәм не? И вообще, жүріс жасап жүргендер көп қой. Бұлардың бәрі өле беру керек болса, жер бетінде адам азайып қалмайды. Егер сол екі қабат әйел болмағанда, мен қазір өз балаларымды құшақтап отырар едім. Кешірші Құдайым, кешірші, біліп білмей істеген күнәм болса. Саудагер. Алыңдар, бәрін алыңдар. 100 бас қойым бар, үйір жылқым бар, бәрін алыңдар. Тек көрмейді, қарызым жоқ менің, керісінше бәрі маған қарыз. Сол қарыздардың өтеуіне 10 мыңнан келтіреген. Автобус Илек көпіріне барғанда Закир рөлді солға қарай бұра салады. Бәрі айғайлайды, шулайды, үрейленеді, сыйынады. Бизнесмен. Ей, топас, сенің есің сау ма? Тоқта деймін саған. Үшінші әйел. О боже, спаси и сохрани. Үшінші әйел. Кешірші бізді Алла. Пенсионер әже. Кешірші балам. Автобус көпірден тайып көлік апаты болады. Оған кім кінәлі? Ешкім білмейді. Білетін екі жанның өз өмірлерін сақтап қалған үшінде. Оған істі ешкімге айтпауға шешім қабылдайды. Марина. Закирдің әйелі. Иә, мен оның көзіне су шөп салған. Әлі білетіңіз. Иә, жоқ. Жоқ, сіздер мені күйеуім сүймейді деп ойлайтын шығарсыздар. Ал мен сүйгем. Бәлкім әлі де сүйетін шығар. Үйленгенде екеумізде бәрі жақсы болады. Тек мен 5 жыл бойы бала көтере алмадым. Маған тәуіп сұрамаған адам қыз қалмады. Менің бедеу әйел екенімді бетіне баспаса да, оның ұрпақ жайлы әңгімесі көбейе түсті. Кейін дәрігерге бардық. Көптеген анализдерден кейін менде бәрі дұрыс екеніне көз жетті. Мәселе менде емес, Закирдің өзінде болып шықты. Бірақ мен оған ол туралы айта алмадым. Ол онсыз да еркек мінезді емес пе? Егер өзінің бедеулігін білсе, оған бұл жаңалық одан сайын ауыр соққыны түсіндім. Әрі ол көп уақыт үйде емес түсте өтті. Бәлкім бала көтере алатын әйел іздеген шығар, кім біледі. Ақыры мен оған әке бақытын сыйлау үшін басқадан бала көтердім. Амалсыз. Өтірік дәрілер ішкен болып жазылып шыққандай сыңай танытты. Көп ұзамай балалы болды. Бірақ біздің махаббатымыз сөне берді, арамыз алыстай берді. Мен ол үшін тек ұрпақ жалғастырушы ғана екенімді түсіндім. Ол мені сүймейді. Егер сүйсе, маған неге қой, ішпе деп айтпайды. Мені неге үйді іздеп, желкемнен сүйреп үйге алып келмейтін. Мені бұрынғыдай қызғанбайды. Мен күйеуімді өз өліміме кінәламаймын. Қайта 10 жыл ішінде мені бірінші рет қызғанды. Бірінші рет алдыма келіп бар сырын айтты, бар мұңын ақтарды. Бірінші рет айғайлады, бірінші рет көзіме тіке қарады, бірінші рет ұйықтамай мені күтіп отырды. Бірінші рет қол көтерді. Бірінші рет. Закир бәрін көріп, естіп тұр. Екеуі кездеседі. Сен мені баяғыда өлтіруің керек еді. Закир. Неге бәрін маған бірден айтпадың? Марина. Сені сүйдім. Кешір мен бәрін түсіндім. Енді бәрі кеш. Закир. Сенде күнә жоқ. Сенің бар күнәң менің кесірімнен. Күнәңнің бәрін мен көтеремін. Мен махаббатымды дәлелдер мүмкіндік осы ғана. Мен тозаққа барам. Бәрін өзім өтеймін. Мен өзіммен бірге ала кеттім. Сенсіз жұмақ емес. Тозақты тірі кезімізде де көрдім. Соңғы көрініс. Көрші ауылдың медпункті. Мас еркек. Алина! Алина. Жаным, келдің бе? Амансың ба? Я тәуірмін. Құдайым-ай, келші құшақтайын. Жаным, тыңдашы, кешірші, мен саған ұл тауып бере алмадым, бірақ бәрі әлі алда ғой, я біз жас емеспіз бе әлі. Болды, қой. Әлі талай балаларымыз болады бұйырса, кешірші жаным, мен сонша тілегенем. Үндеме деймін. Кешірімді сұрам. Сені сол аударылған автобустың ішінен іздедім. Өмірімдегі ең асылымды жоғалттым деп ойладым. Сенімен бірге бармағаныма қатты өкіндім. Бірақ мынау кішкентай ғана қызымның арқасында сол асылымды аман есен құштым. Кешірші мені. Мен сені жақсы көремін. Құшақтасады, үнсіздік соңы. Мынау бүгінгі болған санын көріп отырсыздар, заманнан кейіпкерлер деп айтуға болады. Әркім өзінің проблемасымен дегенде неге бір автобусты толып келе жатып, неге қандай жағдайлар болды, қандай тағдырлар дегенде бәрі де әрқайсысы өзінің жетісін алып жүрген заманауи пьеса деп айтуға әбден болады. Қазбек Аманжол жоқ қой дейді да біздің ішімізде, ол астаналық. Сондықтан да авторсыз біз талдай береміз. Кім не айтқысы келеді?
тез бірінші зрительдерді или алдымен көрермен тыңдадым да. Кім бастасын? Жоқ па? Олай болса сіздерден бастайық. Режиссер ретінде өзіңіз қандай пікір айта аласыз? Көп рахмет. Бірінші жалпы актерларды өздеріңіз танып отырсыздар. Біздің театрымыздың жас буын өкілдері Мадина, Наргиз, Ләйла, Әлсейд, Әділет және де Алмат осы шеткіні жүргізіп бергендеріңізге, тыңдағандарыңызға, барлықтарыңызға рахмет. Бір ауыз Мадина, сіздердің пікірлеріңізді естейік, одан кейін мен қорытындылаймын. Жалпы барлық персонаждар өздерінің өмірлерін, өзінің бастарында өтіп жатқан проблемаларын соңғы сапарында барлығы бір автобустың ішіне тоғысады, бірақ кетіп бара жатып өмірлерінің шешулерін айтады. Әрқайсысының өзінде ақталу себебі бар. Мысалы, Марина өз тобында айтады, мен неге басқа еркектерге бардым, ол бала сүйгісі келген. Сондықтан да күйеуіне бұл жерде мен ойлаймын, барлық персонаждардың бір қатерлігі, олар ешқашан өмірде ашылып айтпайды. Сондықтан да өліп бара жатқан кезде о дүниеге барғанда соттың алдында тұрып ашылып жатыр да, ал егер де өлмей тұрып сол о дүниедегі соттың алдына бармай тұрып, егер ол жаңағы Алина күйеуіне осылай еді, мен сондықтан сенің көзіңе шөп салып едім, мен бала сүйгім келеді, сенің бедеулігің кесірінен мен жаман жүріске түстім деп, егер өлмей тұрып айтқанда мүмкін бұл жолапат болмас па еді деген ой бар. Қалай ойлайсыз, осы біздің қазақтың менталитетінде осындай не бар ма? Ашылысу, пікір бөлісу деген. Ол менталитетке байланысты деп өзім ойлаймын. Ашық айта алмайды, ашық сөйлеспейді. Жалпы сол нәрсе бізге қатты кедергісін тигізеді деп ойлаймын. Толықтай Мадинаға қосыламын. Жалпы біздің үлкен проблемамыз, біз бір-бірімізбен ашық шынымен де сөйлесе алмаймыз. Көп проблема жалпы автобуста алмай қойғанда да қазіргі кішкентай балалардың суицидқа ұшырауы да осыдан. Өйткені кішкентай бала қазір өзінің заманында қандай алдында қандай проблемалар болып жатқанын өзінің ата-анасына айта алмайды. Сондықтан да көп проблема жалпы диалогқа, отношение, любой взаимоотношение барлығы сол бір монологқа тіреледі да. Егер де шынымен де адамдар ішінде не болып жатқанын ашылып айтқанда, көп трагедиядан біз мысалға трагедиялар болмас па? Ауруын жасырған бөлек дейді ғой, ауруын айтпаса шынында да адамдар егер ашылмаса біз қайдан біледі сырт адам. Сондықтан тіпті сырт адам емес, жақын адамдар да бір-бірімен кейде осындай ашылыса алмай жатады. Көп проблема біздің ұлттық өзіміздің айтып отырмын ғой, мынау басқа ұлттарда, басқа діндердің несінде олар неткен жағдайда несіне Құдайына барып жалбыранып, болмаса жаңағыда бастар дейма басқа әкелеріне барып ішіндегі сынақтарып жатады, тазарады. Біз я Алла тағала деп айтқанмен де өзімізбен өзіміз ғана. Ал кейде ең жақын адамдарымызбен осындай пікір алыса алмауымызда шынында біздің кейбір үлкен трагедияларға алып келетін жағдай. Жаңа суицид деп жатсыздар ғой, шынында бізде халқымызда неге көп, және сол суицидтің мәселесі де осы жерде тұтастай бір автобусты нетіп отыр ғой, енді айналып кеткен. Шынында да үлкен проблема көтерген сияқты. Тағы да Қыздардың да сіздің пікіріңізбен мен қосыламын, жаңа суицид мәселесі деп жатыр, оның барлығы менталитетте бар дүние, келісемін. Өйткені ішкі сырын шынымен де адам ашық айта алмайды. Егер ол айтқан болса, біз жаңағы талдаған кезде келген ойымыз мәселе басқаша болар еді. Мысалы, қазір түсінуіміз бойынша мен жаңа Қазбек деген баламен де сөйлескен болатынмын, Қазбекпенен. Жаңа Закир ең басында әйелін өлтіріп келіп отыр екен автобусқа. Оның барлығын екеуін каждый өзінің кухнясында, былайша айтқанда пікір таласып, өзінің мнениясын айтқан жағдайда бұндай болмайтын еді деген ой алып келеді. Жалпы целом драматургияға келген кезде өзекті қазір бір актуалды мәселелер, адамдарды ойландыратын мәселелерді местами алған екен. Жалпы формаға алып келсе, олардың персонаждарын барлығын ашса, неліктен ол бұлай болып жатыр? Олардың биографиясы бар ғой, до этого, что происходило и почему они здесь сидят. Оны автобуста символическое значение, как бы вдруг Закир өлтірмеді, вдруг они все сделали суицид. Это тоже возможно, да? Какой-то форма она алып,
каждый персонаждардың барлығын аша түсу керек. Аша түсіп, кәдімгідей дұрыстап жасаса, негізі бір өзіндік бір формасы бар, ой салатын дүние шығаруға бек мүмкіндігі бар дүние деп ойлаймын. Автобус деген ол өмір ғой. Иә, автобус өмір ғой, жаңа сот, Құдайдың алдында, бұл барлығы сол жалпы Құдайдың алдына бара жатқан адамдар болуы да мүмкін да. Изначально это, наверное, Зәкір себепкер емес болуы да мүмкін. Потому что каждый өзінің трагедиясы. Және де жас баланы жаңағы әйелді қалдырып жатыр, иә, ол бір үміт сыйлағандық па деп ойлаймын. По-любому біз жақсылыққа сенеміз, да? Бір нәрсенің боларына, одан кейін бір өмірдің боларына бір сенеміз деген сияқты. Енді ол Қазбек білді ма, білмеді ма, білмеймін, бірақ сондай бір символическое значение қалдырады. Интуиция. Иттің де Бағана Фархат айтып кеткен бір не бар еді ғой, жаңағы кім еді? Оның пьесасын оқыған кездері жаңағы символдық мәселелерді жаңағы Дмитрий болмаса жаңағы басқа да күте-күте Годоны сол сияқты мәселе мына жерде де бар сияқты. Маған да солай болып көрінді. Басқа айтамын. Каждый чего-то ждет. Жалпы маған бұл пьеса осы іріктеуге келген 18 пьесаның ішінде даралану себебі мұнда кейіпкерлерде кәдімгідей өмір бар. Әрқайсысы бәлкім сол тұрмыстың шеңберіндегі әңгімені айтып отырғанымен соны бір именно театр тіліндегі монологқа әкеліп бір үлкен пафостық әңгімелерді айтпай, кәдімгідей әркім өзінің парасат пайымымен, өзінің жиған білімі, өзінің осыған дейінгі оған әсер еткен факторлар әрқайсысы бір бөлек-бөлек әлемді. Содан кейін жалпы бір кейіпкерлерді идеализировать ету бар ғой. Мынау жақсы кейіпкер, жағымсыз кейіпкер, ондай бір антагонист, протагонисттер жоқ. Және көп жазушылар бір тасыншақтап қалатын шығар, жаңағы дін мәселесі бойынша, басқа бойынша соған кәдімгідей ұялмай, батыл барғаны, жаңағы молданың кейіпкері болсын, басқа болсын, жаңағы қазіргі тіпті актуальны мәселе маска болсын, еркек пен әйелдің арасындағы жалпы бір ғана проблеманың айналасында қалмағанда барлығын қамтып өтуге тырысқан. Мысалы, біз жаңағы Мария Ладоның очень простая историясын қойған кезде театрға өткенде аборт жасамаңыздар, балаға өмір сыйлайық, қошақан деген сияқты үлкен плакатный нәрселер болды да. Бірақ ол тек қана аборт туралы емес қой спектакль. Сол сияқты мына мәселе қазір біздің қоғамда актуальны емес, бір көп мәселе бар да. Біз өткенде осында Мирас ағай отыр, өткендегі Әлібек бар, театртанушылар бар, просто бір шайдың басында отырдық та, жай ғана әрқайсымыз өзімізді алаңдататын проблемаларды айтайықшы деп. Сөйтсек бізде проблема көп екен ғой. Сондықтан бір ғана қазіргі біздің қоғамдағы алаңдататын нәрсе мынау, сол үкіметпен күресу басқа емес, адамдардың жеке проблемасы қайда. Мысалы, жаңағы әйелдің бедеу бола тұра, күйеуінің бедеулігін айта алмай, сонда бұл әйел айта алмады ма деген нәрсе емес, бұл жерде әйел күнә жасасын, сонда ол күйеу үшін істеп тұр да. Сол Мағжан Жұмабаевтың Шолпанның күнәсі ғой. Сондай проблемалар, мысалы, сол Жұмабаевтың ғасырында емес, бұл адамзат пайда болғалы бері бар нәрсе да. Біз жаңағыдай керемет тақуа көретін адамдардың өзі қандай күнәға барады. Сондықтан бір абсолютті, бір категоричный ештеңе жоқ екенін, және осындай бір хаостың ішінде бала дүниеге келіп жатыр. Ұрпақтар алмаса, мына бала наушникте дейді. Қазіргі балалар, жалпы поколение Z, шынымен естімейді да, оларға үлкен адамдардың проблемасынан көрі бір басқаша бір олар жаңағы өсуді ойлайды деген сияқты. Олар шынымен ойлап жүйесі басқаша. Және оларды ойлап жүр да, үлкен осылар біртүрлі, осыларды алаңдатпайды, осылар кітап оқымайды. На самом деле олай емес қой, олардың да өздерінің бәрібір ұрпақтар сабақтастығы алмасқан кезде проблемаларда, басқасы да күрделене түседі деген сияқты. Соның барлығын жап-жас болса да автордың қамтығаны маған ұнады. Сондықтан да бұл шынымен актерлардың да образ шығаруына да көмектеседі деп ойлаймын. Әсіресе Шарик ұнады ма? Актерлардан мен сұрағым келіп отыр, жігіттер.
Шариктің мәселесі туралы Әділет Базарбаев. Микрофон сізде. Жаңа иттің өзі айтып жатыр ғой. Адам болу қандай қиын дейді. Өйткені сіздер бөлініп аласыздар дейді. Ақ, қара, біреу, ағылшын тіл, біреу, орысша тіл. Ал бізде иттер бәріміз біріміз дейді. Ол Францияда да қай жақта да болса біз иттер сол енді. Тәрбиеленген ит, жабайы ит болып бөлінеміз болды, басқа ештеңе жоқ. Соның өзінде бір үлкен философия жоқ. Соны айтайын. Шариктің есінде тағы бір нәрселер бар енді. Да, Шарикте өте бір үлкен ауқымды мировой бір проблемалар негізі. Білмей жасадым, я не знаю, но мне кажется, должен қосқан. И вообще сол Шариктен отталкиваться етуге болады да. Шарик описывает как раз таки сол проблеманы, сол қазір болып жатқан, сол автобуста болып жатқан проблеманы, мне кажется, вот Шарик просто описывает. Что здесь так? Ана бізге бір сұрақ Әлгі Метерлинктің соқырларында естеріңізде бар шығар да, соқырларды оқыған шығарсыздар. Сонда әлгі иттің жол көрсететін адам жоқ, өліп қалды. Ескі Европа дін өлді. Енді айналып келген кездері анау бала жаңағыдай шырылдап жатқан. Болмаса ит, қызыл ит, ит. Басқа жол көрсететін болашақ сияқты болып кетеді символ ретінде. Бұл жерде де өте жақсы оқып тұрған сияқты. Сондықтан да ойлаймын, актерлар сіздерден тағы жаңа сұрайын деген, сахнаға қойылған жағдайда қаншалықты роль толық болып шығар еді? Әлде бір эпизодтық бір көрініс болып қалып қаласыздар ма? Өздеріңіз рөлдеріңізде. Бір минуттан сізді жариялаймын. Жақсы, сізді. Режиссер сізге сұрақ, қаншалықты сіз осы спектакльді сахнаға, пьесаны сахнаға қоюға дайынсыз? Прям қазір деп айта алмаймын. Нет, сам по себе материал бар, жоқ деп айта алмаймын бұл жерде. Бірақ бұл драматургияны жөндеу керек, үлкейту керек, ауқымдырақ жасаса, бір өзіндік формасына дүние шығуға болады. Сондықтан Қазбек Аманжол, товарищи Мәмбетов театры хабарласыңыздар. Мен есіме осы Риташтың жүрегімнің естеп қойған спектакль есіме түсіп отыр. Айдан Аламан менде бөлімде істейді. Алғашқы жазылған нұсқасы жеңімпаз болған, бірақ Риташтың жұмыс істегені соның премьераға жақындаған кездері 2 апта менен жұмыстан сұранып, мен залда отыруым керек. Мен ана жерде актерлар сахнада жұмыс барысында өзгерістер болып жатыр. Соны отырып 2 апта жазғаннан кейін пьеса білмеймін қанша пайыз екен, 70-80% өзгерген шығар деп ойлаймын. Себебі солай болу керек. Сондықтан да бағанан бері, бағана осы басында айтқан әңгімеде режиссер, драматург бірге жұмыс жасағанда ғана пьеса толыққанды спектакль болып сахнада көрерменге жолдап алады деген. Тағы да пікір айтатындар, бейбіт. Қайырлы күн барлықтарыңызға. Жалпы осы пьесаларды тыңдап, іріктеп оқып отырған кезде біз авторсыз оқыдық деп айтып қойшы, шын мәнінде біз бөлген жоқпыз. Біреудің мүйізі қарағайдай драматург, немесе біреуі танымал, бірнеше театрда істейді. Біз пьесаның атмосферасын сезіндік осы пьесадан. Спектакльде бір бөлек енді әрине, бірақ мен сол бір атмосфераны кішкене сезіне алмадым, өйткені көп кейіпкерлердің ішіндегі терең бір сөздер бар да, мүмкін ең маған қатты ұнағаны бизнесменнің және Закирдің әйелінің бір ішкі состояниелері. Мейлі ол читка болсын, мейлі біз отырып соны талқылайық, әр жерде өзінің бір ішкі бір суть болу керек та, сол нәрсені біз түсініп деп шығып кететіндей. Мен түсінемін, ондай проблема біз бәріміз отырғанда айтылады. Әйелдердің проблемасы, еркектің әлемде проблема көп, оның бәрін біз айта береміз. Бірақ читкада осы жерде бір соның бір түйіні, все, мен осыны түсіндім деген сияқты бір кішкене. Мүмкін шығып кеткеннен кейін көшеде кетіп бара жатып мен оны түсінетін шығармын дәл қазіргі состояниеде, бірақ мен оны аздап түсінбедім. Бірақ бір дүние маған ұнағаны, бұл жерде актер жазған екен бұл нәрсені, бұл пьесаны. Сол нәрсені сіздер сезінген сияқтысыздар. Менің ойымша осы дүниеден бір спектакль шығу керек. Мейлі ол театрдың сахнасында бір 200-300 адамға қойылмаса да,
кәдімгі бір лаборатория ретінде бір осындай жақсы дүниелерді неге біз өзіміз жасамасқа. Мәселен маған қызық, біз Қарағанды театрында 15 театрдың, оның ішінде қазақтың прозаларын Ілияс Жәнібеков, Бердібек Соқпақбаевқа кетіп қалдық. Ал біз өзіміздің осындай тынысымызды сіздермен, өз замандастарымызбен бірге естігіміз келеді, осылай обсуждать еткіміз келеді, осылай ойымызбен бөліскіміз келеді, сіздерді тыңдап ләззат алғымыз келеді. Сондықтан осындай бағыттағы дүниелер осы жерде оқылып қалып кетпей ары қарай жасалса екен, біз қолдаймыз, көргіміз келеді. Аридаш тәжірибесі бар, барлық жағынан ойы бар, сондықтан алдағы уақытта бұл бұдан да үлкен дүние болып шығады деп ойлаймын. Қазір бұл нелер талқылаудың бәрі мына жерде камерада жазылып жатыр. Тікелей трансляция болмаған ертең эфирге шығады, бәрі республика естиді, республиканың режиссерлары, актерлары өлең кезекте тұратын шығар мүмкін. Сіздердің осы тамаша айтуларыңыз. Тағы да олай болатын болса біз қорытындыласақ, себебі келесі неде асығыс болып жатыр. Мен автор өзі болмаса да, мен авторға біздің осы драма кезектен арнайы дипломдарымыз бар еді. Дипломдарымызды берген. Алып келсеңіздер диплом қойғасы да. Аридаш таныстырып кеттіңіз ғой да актерларды. Мұхтар Әуезов атындағы ұлттық театрдың актерлары, Доғыл Шапалақ, сіздердің құрметтеріңізге. Сіздерге мынау сіздерге ескерткіш драма кезеттен мынау болды. Мынау біздің символика. Ойлаймын, біз әлі де жалғастырамыз тамаша жұмыстарды. Онда драма кезет сертификат, заманауи драматургияның 5-ші байқауының жеңімпазы. 0.8 автобус пьесасы Аманшол Қазбек. Сертификат драма кезет 21. Заманауи драматургия фестивалі пьесалар жинағына орналастыруға құқық береді дейді. Бұл енді кітап дүкені электрондық платформасында жарияланады. Аманжол Қазбек құттықтаймыз. Жеткізесіз ғой деп ойлаймын. Біздің атымыздан үлкен дұға тілеймін. Олай болатын болса, актерлар сіздерге көп рахмет. Отырып келесі спектакльдерді тыңдаңыздар.